Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Қарағанды облысында биыл 180-ге жуық ауыл тасқынға төтеп бере алмауы мүмкін. Облысымыз бойынша ағымдағы жылдың алғашқы айларының қорытындысы мәлім болды. Жезқазған қаласының қазіргі жай-күйі қандай? Жеткен жетістіктер мен толағай табыстар жөнінде бүгінгі топтамада. Өңірдегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Топан судан ең қатты зардап шегетін Қарағанды облысында 180-ге жуық ауыл тасқынға төтеп бере алмауы мүмкін. Өңірде биыл мөлшерден тыс жауған қар күрт ерсе, су қоймаларға жақын тұратын 25 мыңға жуық халық зардап шегеді дейді құтқарушылар. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатсын. Байқадам ауылы тұрғындарынан қыс басталғалы бері маза кеткен, қалың қар басқан елді мекен жұрты биыл тасқын суы үй жайымызды толықтай шайып әкететін түрі бар деп қорқып отыр. Сондықтан көктемге қамданған халық жанталасып аулаларын қардан өз күштерімен тазартып жатыр екен. Біз өзіміз міне 70-ке 2 жыл қалды. 68-іміз. Кемпір екеуміздің түріміз мынау. Мына жерде қардың түгелін түні бойы ойып өзіміз міне түні бойы кейде болмай есіктер ашылмай шарбақтан секіретін күндеріміз де болады. Халықта қорқуға негіз жоқ емес, өйткені онсыз да қалың қардан көз ашпаған Қарағанды өңіріндегі су қоймаларының жағдайы мәз емес. Төтенше жағдайлар қызметкерлері биыл 172 елді мекен тасқын суына төтеп бере алмауы мүмкін деген жорамалда жасап қойған. Қардың деңгейі әрине жоғары деп айтамыз, бірақ өткен жылға қарағанда аздау болып табылып тұр. Жердің тоңы қатқан жоқ. Өңірдегі 228 су қоймасының 70% күрделі жөндеуді қажет етеді, ал 49 бөгет үлкен қауіп төндіріп тұр екен. Табиғи ресурстар басқармасының өкілдері ауылдарға жақын орналасқан су қоймалары қар күрт ерісе тасқын суына шыдас бермей жарылуы ықтимал дейді. Апаттық жағдай туындауы мүмкін. Оның бәрі жаңағы қардың еруіне байланысты. Егер бір мезгілде бәрі еріп жауын шашын болатын болса, әрине қандай жағдайда болса да су қойма ол апат жаңағы қауіп тудыруы мүмкін. Су басу қаупі әсіресе қай аудандарға төніп тұрғанын қазір ешкім дөп басып айта алмайды. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тасқын судың болуы табиғи құбылыстарға байланысты дейді. Бірақ су келе қалса құтқарушылар адамдарды қауіпсіз жерге көшіретін 3000-нан астам арнайы техника әзір тұр дейді. Оның үстіне 2000 тоннаға жуық жанар жағармай да сатып алынған екен. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Такси жүргізушісіне шабуыл жасаған қылмыскер қолға түсті. Оқиға осыдан 3 ай бұрын орын алған болатын. Такси жүргізушісі болып жұмыс істейтін әйел адамды жолаушы жігіт пышақтап, артынша ізін суытқан еді. Абырой болғанда дер кезінде көрсетілген көмектің арқасында зардап шегуші ажалдан аман қалды. Өткен жылдың қараша айында полицияға қала тұрғынынан хабар келіп түседі. Ол шаһар ішіндегі аудандардың бірінде жеңіл көліктеп шақталған әйел адамды тауып алғанын мәлімдейді. Белгісіз біреу такси жүргізушісі болып жұмыс істейтін әйелді пышақтап кеткен. Қылмыскерді іздеу жұмыстары 3 ай бойына жалғасқан болатын. Нәтижесінде күдікті ағымдағы жылдың 16 ақпанында тұтқындалды. 22 жастағы азамат таксидің ақшасын төлеуден жалтарғандықтан кикілжін туындап артынша әйел адамды пышақтағанын мойындады. Қазіргі уақытта күдікті уақытша ұстау абақтысына қамауға алынып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Таксист жүргізушіге ауыр дене жарақаттарын келтірген күдікті азамат құрықталды. Оны ұстау барысында аталған факті бойынша мойындау көрсетпей белгілерін беріп, сол оқиға болған күні жаңағы қызмет көрсеткен таксистің ақшасына келіспеушілік салдарынан екеуінің арасында ұрыс шығып, бірнеше жерден пышақ жарақаттарын келтіріп, оқиға орнынан қашып кеткендігі туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда құрылысы жоспарланған ескі көліктерді қайта өңдейтін зауыт әлі ашылмаса да, қазірден бері бастапқы қызметін жүзеге асыруда. Аталмыш зауыттың құрылысы Сарыарқа арнайы экономикалық аймағының тізіміне алынған. Ал қазіргі таңда еліміздің әр өңірінен 8 мыңға жуық ескі автокөлік қабылданып үлгерген. Азаматтар ескі көліктерін тегін емес, белгілі бір мөлшердегі қаражатқа өткізіп, пайдасын көре алады.
Зауыт құрылтайшыларының айтуынша, ескі көліктерді жинау жұмыстары қазірден басталуда. Бүгінгі күнге дейін 8000-ға жуық ескі көліктер мен олардың қалдықтары жиналған. Ескі көліктерден қалған темір-терсектер Астана қаласында арнайы брикеттерге сығымдалып, Қарағандыға жеткізіледі. Одан әрі олар арнайы құрылғыларда қайта өңделіп, шикізат түрлеріне қарай сұрыпталады. Ауыр металдар арнайы пештерде балқытылатын болады. Дайын өнім балқытылған метал күйінде болады. Бұған қоса өтелдемес, пластикамен ұсақталған резинке арнайы құрылғыда өңделіп, бөлініп алынады. Облысымызда 3 жылдан бері қолғап өндіретін фабрика жұмыс істеуде. Қазіргі таңда бұл кәсіпорын Қазақстан бойынша аталмыш өндіріс саласындағы ең ірісі. Кәсіпорын құрылтайшылары өндіріс қуатын арттыру мақсатында үйлестіру кеңесінің мүшелерінен субсидия мерзімін ұзартуды сұрады. В этом году планируем создать еще от 5 до 10 рабочих мест. Биылғы жылы 5-тен 10-ға дейін жаңа жұмыс орнын ашу жоспарда бар. Сондай ақ қолғапқа қорғаныш қабатын жүргізетін екі құрылғы сатып алдық. Қазіргі таңда республикамыздың облыс орталықтарында өкілдеріміз бар. Үйлестіру кеңесінің мүшелері аталмыш жобаларды қолдайтындықтарын білдірді. Одан бөлек отырыс барысында тұрмыстық техника дайындау кәсіпорнының айналым қаражатын қайта қарау мәселесі қозғалды. Компания басшылығы тауар айналымын арттыру үшін қосымша 60 миллион теңге бөлуді сұрады. Біз тұтынушылар базасын кеңейтуді жоспарладық. Біздің компания өкілдері Қостанай, Павлодар, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарында және алыс жақын шетелдермен жұмыс істеуде. 2016 жылдың 1-ші 90-ында тауар айналымы 675 миллион теңгені құрады. Аталмыш жобада шенеуніктер тарапынан қолдау тапты. Отырыс барысында үйлестіру кеңесінің мүшелері басқа бизнес жобаларды қарастырды. Бірқатар кәсіпкерлер субсидиялау мерзімін ұзартып, айналым қаражатын толтыру бойынша өтініш білдірді. Арман Кенжебек, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды арнасы. Қарағанды облысында ағымдағы жылдың қаңтар айында өндіріс көлемі 5,6%-ды құрады. Сондай ақ шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 0,4%-ға артқан. Бұл туралы аймақ басшысының 1-ші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың қатысуымен өткен 2017 жылдың алғашқы айларына жасалған қорытынды жиынында мәлім болды. 2017 жылдың қаңтар айына жасалған қорытындыларға сәйкес аймағымыздың әлеуметтік-экономикалық саласында қарқынды даму байқалады. Атап айтқанда, шағын және орта бизнестің субъектілер саны 0,4%-ға артқан. Жыл басынан бері капиталға салынған инвестициялар 43,4%-ды құрап, өткен жылмен салыстырғанда 10,3 миллиард теңге өскен. Жалпы экономикалық өсім 1,3%-ға артқан, ал жалпы өңірдегі өнімнің мөлшері 3,3 триллион миллиард теңгені құрады. Облыс бюджеті 240 миллиард. Индустриалды-инновациялық даму бағдарламасы аясында бірнеше кәсіпорындар кеңейтіліп, өндіріс мөлшері артты. Металлургия саласында құны 98,4 миллиард теңгені құрайтын өнім шығарылды. Сондай ақ ағымдағы жылдың басында аймағымыздағы қаржы секторында да өсім байқалып, бюджетке түсетін қаржы жоспары 174%-ға орындалған. Тағы бір айта кететіні, өнеркәсіп өнім көлемінен Қарағанды облысы республика бойынша 4-ші орында тұр. Жалпы қаңтар айында демалыстардың көп болуына байланысты қандайда бір қорытындылар шығару қиын, бірақ өткен жылдарда айлармен салыстырғанда өндірістік инвестициялық салада даму бар. Сондай құрылыс саласында бір ғана қаңтар айында 40 мың квадрат метр пайдалануға берілді. Бұл да жақсы көрсеткіш. Жиынды қорытындылаған Асылбек Дүйсебаев облысымыздағы әлеуметтік экономикалық дамудың жағымды динамикасын қамтамасыз ету керектігін айтты. Сондай ақ алдағы кезеңге жоспарланған міндеттерді уақытылы орындау турасында барлық басқарма өкілдеріне тапсырма берді. Жанайдар Майкен, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды, телеарнасы. Өткен аптадағы жаңалықтарымызда Жезқазған қаласының бірқатар тұрғындарының алаңдаушылығын айтып жеткізген болатынбыз. Алайда жезқазғандықтардың қала болашағы үшін алаңдауларына негіз бар ма? Мысты шаһардың шынайы даму деңгейі қандай? Осы және өзге де сұрақтарға объективті жауап іздеп, Жезқазғанның соңғы 3 жылдағы әлеуметтік-экономикалық өміріне шолу жасаған тілшіміз тақырыпты толықтырсын.
Осылайша 2014 жылы ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев ғасыр жобасы атанған Жезқазған бейнеу темір жолын іске қосқанда өңір жұртшылығы тұйық қаламыз 9 жолдың торабына айналады деп қуанған еді. Елдің сол үміті ақталып, өткен жылдан бері Жезқазған Қызылорда жолаушылар пойызы және Жезқазған Астана жолаушылар пойызы арқылы Павлодарға дейін қатынайтын екі жалғамалы вагон халыққа қызмет ете бастады. 2014 жылдың күзіне дейін күрделі жөндеуден өткен Жезқазған мұз қорыту зауыты қайта іске қосылғанда да өндірісті өлкенің екінші тынысы ашылған болатын. Маңызы зор бұл екі үлкен оқиға соңғы жылдары өңірдің дамуына тың серпін бергені және азайған халық санының өсуіне әсер еткені белгілі. Мәселен, қала халқының саны 2014 жылы 89418-ді құраса, 2015 жылы 90577-ге, ал 2016 жылы 91027-ге жеткен. Жезқазған қаласы бойынша орташа айлық жалақы көлемі де артқан. Атап айтсақ, 2014 жылы 115077 теңге, 2015 жылы 120341 теңге, ал 2016 жылы 144486 теңгені құраған. Бір қуантарлығы, соңғы жылдары қаладағы жұмыссыздық саны да азайып келеді. Бұл туралы қала әкімі Батырлан Ахметов халық алдындағы есебінде атап өткен еді. За период реализации дорожной карты занятости 2020. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 2325 адам жұмыспен қамтылса, оның 1948 тұрақты жұмысын тапты. Осылайша былтырғы жылмен салыстырғанда жұмыссыздық саны 0,5%-ға қысқарды. Қаланың өндірістік және кәсіпкерлік салалары да қарқынды даму үстінде. Мәселен, өткен жылы қаладан 140 шақырым жердегі Жалтырбұлақ кен орнында алтын өндіретін модуль іске қосылды. Сондай-ақ Нұрлы жол бағдарламасы аясында Баян жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сүт және сүт өнімдерін өндіру инвестициялық жобасы жүзеге асырылса, бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша тәтті, нан, тоқаш және кондитерлік өнімдер шығару цехы іске қосылды. Одан бөлек, қала әлеуетін арттыруға Ютария ЛТД өндірістік инновациялық компаниясы мен Ұлытау Флора тұтыну кооперативі де өз үлестерін қосуда. Өндірісі мен кәсібі тұрғындарының нәсібін қамтамасыз етіп отырған өңірдің жұртшылығы қаланың қазіргі жай күйіне көңілі толатындықтарын айтады. Қаланың өсу деңгейіне жүріп жатқан жұмыстарға қарағанда біздің қаланың болашағы бар. Әсіресе күнделікті осы зейнеткерлердің аралап жүретін базары, қаланың тұрмысын көргенде базардың тазалығы, қаладағы тіршіліктер біздің көңілімізден шығады. Бұл Жезқазғанның тұрғын болашағы бар, жақсы. Іргемізден темір жол ауылымызға дейін өтіп жатыр. Жақсы, машина іздемейміз, қазір темір пойызбен келіп жатырмыз. Келешекте жастарға өмір сүруге жағдай бар бұл арада. Қандай жағдай болса да еш жерден кем емес. Бәрі нормально, Жезқазғанда бәрі жақсы. Жоғарыда аталған ауқымды шаралар 2012-2020 жылдарға арналған Жезқазған Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданын дамытудың кешенді жоспарының жемісі екендігі анық. Сондықтан өңір жұртшылығы болашақтарына үреймен емес, үмітпен қараулары тиіс. Арман Кенжебек, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Еліміздің ата заңына өзгерістер енгізу бойынша бүкіл халықтық талқылау ақпанның 26-сына дейін жалғасады. Одан кейінгі ұсыныстар қабылданбайды. Сондай-ақ арнайы құрылған жұмыс тобы көпшіліктің пікірі мен заңдық өзгерістерді жинақтап президенттің қарауына жібереді. Бүгінде ақорданың сайтына 30 шақты ғана ұсыныс түскен. Елбасының тапсырмасымен заңға өзгерістер енгізу бойынша жұмыс тобы құрылған. Сондай-ақ өзгерістік пікірлерді қабылдайтын ақорданың сайтына әзірге 30-дың шамасында ғана ұсыныс келіп түсіпті. Қазақстан кәсіпкерлер қауымдастығы және Қарағанды азаматтық кеңесінің атынан көпшіліктің пікірлері жиналып, заң баптарының 33 тармағына өзгерту көрсетілген. Енді сараптамашылар ұсыныстардың бәрін қарап, ақорданың сайтына жібермекші. Оның ішінде білім, денсаулық, кәсіпкерлік саласына қажетті мәселелер де бар. Граждане Республики Казахстан могут иметь частную собственность. Әркім Қазақстанның дүние мүлкін иеленуге құқылы деген ұсынылған өзгеріске біз әрбір құқылы жан Қазақстанның дүние мүлкін иеленуге болады деп ұсындық. Сондай-ақ 6-шы баптың 3-ші тармағы бойынша жерге қатысты заң үлгісі бұрынғы күйінде қалдырылып, сол бапқа нұсқау көрсетілуі тиіс.
Ел президенті бұрынғы басқару тетіктерін өзгертіп, біраз құқықтарды парламент пен үкіметке бөліп берді. Шара аясында құзырлы органдар заңның 40-қа жуық тармағына толықтырулар мен өзгертулерді белгілеген. Оған қоса өзге де заңдық өзгерістер бойынша халықтың көзқарасы ескерілмек. Облыстық заңгерлер кеңесі өңірдегі заңгерлермен жиындар өткізіп, пікірталастарды қарастырған. Алайда уақыт тығыз болғандықтан көпшілікке түсіндіру жұмыстары жүргізілген жоқ. Егер халықтың ұсыныстары болса, әділет департаментінің сайтына жіберуіне болады, дейді заңгерлер. Бір 4-5 заңға өзгерістерге, толықтыруларға, ұсыныстар жолдауға соған бел байлап отырмыз. Біздің өз облыстық әділет департаментінің сайты бар, жәнеге жаңадағы айтып отырған республикалық кеңес одағының, заңгерлер кеңес одағының сайты бар. Соған бізге ұсыныс әрине өте қажет. Әрбір ұсынысты қарап, сол жерде біз шешім қабылдаймыз. Кәсіпкерлер қауымдастығы сараптамашыларының пікірінше, халыққа түсіндіру жұмыстары жетіп жатқан жоқ, бәлкім басқа да себептері бар. Уақыт аз қалса да жергілікті халықтың белсенділігі төмен. Ертеңгі заң өзімізге қажет. Егер ұсыныстарыңыз болса, ақорданың сайтына жіберу қажет. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Жасұлан Мақұлбек, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында қаламыздың Октябрь ауданы бойынша алимент төлеуден жалтарып жүргендердің қарызы 30 миллион теңгеден асып кеткен. Туған баласына көмектесуден қашқан борышкерлердің көбі жұмысшы жүргендіктерін айтып ақталады. Мәселені шешу мақсатында Октябрь аудандық прокуратурасы және сот орындаушылары жұмыспен қамту орталығының мамандарымен бірлесе борышкерлерді жұмысқа орналастыруда. Алимент төлемей жауапкершіліктен жалтарған борышкерлер бүгін Октябрь аудандық прокуратурасына шақырылды. Бұл жол оларға кезекті сөгіс емес, керісінше еңбекпен қамту мақсатында бос жұмыс орындарының тізімі таныстырылды. Прокурорлар алимент төлеушілердің көбі жұмыссыздықты сылтауратып, баласына көмектесуден қашатындығын айтады. Сол себепті де құзырлы мекеме мамандары борышкерлерді еңбекпен қамту шараларын ұйымдастыруды қолға алған. Жұмыс жоқ деген сылтаулармен кебінсе қасақана тілі жалтарып атады. Содан бүгінгі жұмыспен қамту бөлімін қоса келіп, осы белгілі бір мекемелерде келіп, қай жерге жұмысқа тұрғызады, қандай мамандықтармен тұрғызуға болады деген іс-шара ұйымдастырылуда. Яғни бала біздің болашағымыз. Ертеңгі что мынау жұмысқа тұрып атқан азаматтар өзінің балаларына уақытында қаражатын беріп тұрса, балалар рухани әрі материалды деңгейде жоғары болады деген ойдамыз. Дмитрий Кухаренконың жасы 41-де. Бүгінде азаматтың өз балаларының алдында 1,5 миллион теңге көлемінде қарызы бар. Борышкер әке алимент төлемеу себебін тұрақты табыс көзінің жоқтығымен түсіндіреді. Бүгінгі шара барысында жұмыспен қамту орталығының мамандары Дмитрийге тиісті кеңес беріп жұмысты ұсыныпты. Я пришел чисто. Как бы безработный, мне алимент. Мен жұмыссызбын, сондықтан балаларыма көмектесе алмай отырмын. Прокуратураның бүгінгі іс-шарасының нәтижесінде бірнеше жұмыс орнын таптым. Енді жұмысқа тұрып, балаларыма көмектессем деймін. Бүгінде жауапкершіліктен жалтарып жүрген алиментшілер қоғамның ең өзекті мәселесіне айналып отыр. Соңғы жылдары борышкерлерге қатысты заң да күшейтілген. Мысалға, борышкерлер 3 айға жуық уақыт көлемінде алимент төлемесе, әкімшілік жаза туралы заңның 669-шы бабына сәйкес айыппұл салынып 5 тәулікке қамалады. Ал қарыз мерзімі жарты жылдан асса, әкімшілік іс қылмыстық іске айналып, борышкер 2 немесе 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы да мүмкін. Жанай Дармайкен, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.